Пассив үй дегеніміз не? Еш коммуналдық төлемі болмайтын үйлер қайда және қашан тұрғызылады? Экологиялық таза үйдің бағасы қанша болады? Жасыл экономика бағдарламасының бүгінгі санында. Бүгінде жайлы үйдегі түсінік экологиялық таза деген ұғыммен егіз болып келеді. Адамдар жай ғана бетон тастан тұрғызылып шатыры темірмен қапталған тұрақты қаламайды. Сол қабырғаның еш зиянды химиясы жоқ қоспамен сырланып, ауасы тазарып отыратын ақылды үйлерде тұруды жөн санайды. Тұрғындардың экологиялық түсінігі өзгерді деген осы. Сұранысқа сай ұсыныс та бар бұл күнде. Австрия мен Қазақстандық құрылыс компаниясы бірігіп Астанда экологиялық таза үйлері бар, бүтін бір қалашықты салмақшы. Онда ешқандай қалалық инфрақұрылым тартылмайды, яғни су құбырлары өткізіліп, тоқ желілер жүргізілмейді. Барлық қажеттіліктер табиғат энергиясы тарапынан өтеледі. Бұл Қазақстан үшін ғана емес, мұқым әлем үшін ерекше жоба болмақ. Себебі күрт континентальді климатта бұрын соңды экоқалашықтар ешқашан тұрғызылмапты. В нашем городке предполагается около 200 домов. Қалашықта 200 шақты үй тұрғызылады деп жоспарланған. Олар 3 түрлі үлгіде салынады. Үй бөлмелерінің құрылымы дайын, 3 түрлі нұсқаны ұсынатын боламыз. Бір жерде 7-9 үй бір-біріне көрші тұрады. Олардың ортақ алаңдары балалар ойнайтын алаңқайлары болады. Сондай-ақ үйлердің арасына ешқандай шарбақ тұрғызылмайды. Бұл толықтай еуропалық стильге келетін қалашық жоспары. Үйдің бағасы әрине қымбатқа шығуы мүмкін, бірақ осы үйде тұратындар мұнда ешқашан коммуналдық төлемдерді төлемейді. Бұл үйді сіз 100 жылға сатып аласыз. Себебі австриялық компания өз үйлеріне және ондағы құрал-жабдықтарға 100 жылға кепілдік береді. Тұрғындар коммуналдық шығындарды өтемейді. Осының есебінен бірталай ақша үнемдеуге болады. Қызығы, бұл үйдің іргетасы жоқ. Тіптен үйдің астынан саңылауды байқауға болады. Демек, бұл жерде ешқандай құбырдың тартылмағанын көруге болады, дейді жергілікті инженерлер. Үй толықтай ағаштан тұрғызылған, және табиғатқа еш зияны жоқ балшық, саз сияқты материалдар қолданылған. Қажет болса, оны бұзып алып, басқа жерге көшіруге болады. Ал пайдалану мерзімі аяқталған соң қайта өңдеуге жіберуге де рұқсат. Әрине, бұл 100 жылдан кейін болуы мүмкін. Осылайша бұл үй тұрғындарына да табиғатқа да еш зиян келтірмейді. Экспо кезінде бұл үйді небары бір айдың ішінде тұрғызған. Барлық конструкциялар дайын күйінде әкелінген. Астанада оны тек орнымен қалап, электр құрылғыларын орнатып, онда жиһаздарын қойған. На самом деле этот дом уникальный. Бұл біздің өңір үшін бірегей жоба, 100% автономды. Мұнда су жер астынан қазылған ұңғымалардан келеді. Ол су 4 сатылы тазартудан өтеді. Жылу ретінде де жер асты жылуы мен күн батареялары пайдаланылады. Бұл үйдің өзге қарапайым үйлерден айырмашылығы мұнда оттегі мен ылғалдылық, температура мөлшері үнемі бақыланып отырады. Және ол көрсеткіштер әрдайым тұрғындар үшін жайлы деңгейде ұсталып тұрады. Сондай-ақ бұл үйдің өз метеостанциясы бар. Ол сырттағы температураны да үнемі тіркеп отырады. Және даладағы күн райы суып кететін болса, үй өздігінен автоматты түрде жылтыла бастайды. Үйге келген су ғана емес, кететін, яғни кәріз суы да қайта тазартудан өтеді. 4 сатылы өңдеуден кейін бұл суды техникалық мақсатта пайдалануға болады. Онымен үй ауласындағы көгалды суарып, көлікті жуа аласыз. Үй ішіндегі жылу тақырыбына оралсақ, мұндағы қабырға, терезе, еден мен төбе де әрдайым бір температураны ұстап тұрады. Демек, қазіргі үйлердегідей еден суық болмайды, себебі мұнда заманауи жылылағыш материалдар қолданылған. Ал жылу мұнда геотермалды құрылғылар арқылы келеді, яғни жер ананың жылуы. Температура под землей у нас всегда одинаковая. Жер астындағы температура үнемі бір деңгейде болады. +5, +7 градус. Жазда сол жер астына баратын құбырлар арқылы ауа салқындап қайтады. Ал қыста ол керісінше жылы ауаны алып қайтады. Сондай-ақ бұл үйде рекуперациялау жүйесі бар. Ол келген жылуды қосымша қажетті температураға дейін көтереді. Шамамен 20%-ға. Сондықтан да бұл үйдің энергияны тұтыну көрсеткіші өте төмен. Байқасаңыз, бұл үйдің күнгей беті толықтай шыныланған. Күннің жарығын барынша пайдалану үшін шыны терезелер еденнен төбеге дейін тартылған. Демек, шамдарды жағып, бөлмені орынсыз жарық қылып отыру қажет болмайды. Электр қуаты, демек, жөн жосықсыз шығындалмайды. Ал мұндағы бар электр тоғы күн батарейлер арқылы өндіріліп, үй қажетіне беріледі. Бұл үй өзін-өзін қамтамасыз етуге желменен күн шуағы болса болғаны. Бізде шатырда 25 киловаттқа күн батареялары орнатылған. Одан және инвертерлер оны үй электрожабдықтарға тоқ шығарып береді. Әрбір электр шамдары инвертер электр тоғын аз қолданатын электрожабдықтар А-классына жатады. Және жалпы алғанда агрегат 8 киловатт қолданады. Үйде және электропеш олар жалпы бар болғаны 2-3 киловатт болса, бізде 12 киловаттан үйімізге тоқ жетіп отыр. Қалғанын көршілерге тартса болады. Үй ішіндегі электр құралдары міндетті түрде энерготиімділік санатының А+ деңгейіне сай болуы тиіс. Энергияны неғұрлым аз тұтынатын дүниелердің болғаны құпталады. Үйді жобалап отырған австриялық мамандар үйде тұратын адам санын мен тұрмыстық техниканы қолдану ретіне қарай энергия көздерінің өз есебін әзірлейді. Все дома имеют свой паспорт, они аккредитованы институтом пассивного. Әр үйдің өз паспорты болады. Оларды Австрияның пассивті құрылыс институты тексеріп аккредитациялайды. Яғни, әр үйдің энергияны тұтынуына қарай санаты болады. Пассив үй, Zero Energy немесе Energy Plus. Қазір біз мысалы Energy Plus болып есептелетін үйдеміз. Бұл дегеніміз ол электр тоғын өзі тұтынатын мөлшерден әлде қайда көп өндіреді. Және үйге көшіп келетін тұрғындар барлық электр жабдықтарын инженерлермен кеңесіп әкелуі тиіс болады. Егер мысалы ол тұрмыстық техника А+, яғни энерготиімді болмаса, демек қосымша тоқ көзі керек болады. Ал күн батарейлері оларды өндіре алмай қалатын болса, энергия жетіспей қалуы мүмкін. Сондықтан қатаң есеп жүргізіледі. Достаточное количество электроэнергии. Энергияны табиғат көздерінен өндіру бір басқа болса, сол қуатты тұтынатын құрылғылардың жөні де бөлек. Бұл үйдегі энергияның дұрыс пайдаланылуын қадағалауға смарт технологиялар көмектеседі. Ақылды жүйелерсіз бүгінде экологиялық тұрақты елестету қиын. Бұл үйде смарт қосымшасы бар. Ол смарт қосымшасымен біз үйдегі барлық электр жабдықтарды бақылап тексеріп отыруға болады. Және де қосылып қалған керек емес электр жабдықтарды қашықтықтан сөндіруге де болады. Бұл үйге дабыл қаққыш орнатуға болады, смарт арқылы. Және де кілт қалдырған жағдайда есікте қолтаңбасымен басып көруге болады. Қалашықтың бой көтеретін жері қаланың экологиялық таза аймақтарына жатады. Себебі оның маңында Астананың жасыл белбеу орманы бар. Оған қоса желдің бағыты да сол дала жақтан ауады. Болашақта да бұл жерден еш өндіріс ошағы бой көтермейді. Эко таза аймақтың тұрғындары экологиялық өмір салтын ұстанады. Бұл жер үйлерден тұратын эко-қалашықтың бір мысалы. Алайда әлемде теңдессіз эко-қала жобасы бар. Біріккен Араб Әмірліктері осыдан 10 жыл бұрын Masdar City жобасын жүзеге асыруға бел буған. Бұл 40 мың тұрғынға арналған шағын қала. Мұндағы алғашқы құрылыс жұмыстары 2008 жылы басталған. Шаһар алғашында зеро карбон тұжырымдамасы бойынша жоспарланған. Яғни ешқандай көмірқышқыл газы шықпайтын мекен ретінде. Алайда 100%-ға мұның мүмкін еместігін түсінген арабтар салатын үйлерін неғұрлым эко-таза қылуға және су мен электр қуатын үнемдеуге барын салып жатыр. Masdar City'де бүгінде арнайы зерттеу институты жұмыс істейді. Олар қалаларды қалайша экологиялық таза қылуға болады деген сұрақтардың жауабын іздейді. Еліміз қазба байлықтарына тәуелді мемлекеттердің бірі. Мұны ұққан билік экологиялық таза жобаларды бастау қажет екенін түсініп, Masdar City'ді салып жатыр. Яғни климат өзгерісін болдырмауда біздің де бірлесіміз болса деген оймен. Экономикамыз әр тараптандырылып, жасыл экономика инструменттері арқылы дамуы тиіс. Біздің ғылыми институт технологиялар мен инженерлік шешімдердің үздік үлгілерін іздестіріп жатыр. Біз эко-таза технологияларды, баламалы қуат көздерін, орнықты даму принциптеріне қатысты дүниелерді зерттейміз. Егер Қазақстанмен салыстыратын болсам, біздің ауа-райымыздағы ерекшеліктер ұқсас. Сіздер жылу үшін көп энергия жұмсайсыз. Біз керісінше, ауаны салқындату үшін қомақты қуатты шығындаймыз.